Сәлем достар, сіздермен Ұлданай. Каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін өте керемет, жұмсақ болып шығатын, осындай ішіне фарш қосылып дайындалатын кішкенде домалақша, осындай булочка сияқты тәтті тағаммен таныстырғым келіп отыр. Өте дәмді, бұл түрік тағамы. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ал мен бастаймын. Ең бірінші осындай ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Оның үстіне тұзымызды саламыз, дәміне қарай. Қантымызды саламыз. Осындай бір стақан жылы суымызды құйып, үстіне тағы да бір стақан жылы сүтімізді құямыз. Міндетті түрде суыңыз бен сүтіңіз жылы болу керек. Дрожжімізді қосып, осылай венчиктің көмегімен жақсылап араластырып алатын боламыз. Ендігі кезек ұнымызды салып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Бұл кезде осы ұн салмас бұрын еріген сары майды қосып жіберсеңіз де болады. Немесе мен сияқты міне қамырыңыз шамалы жұмсақ болып иленген кезде, біріккен кезде осылай еріген сары майды алып, осы қамырымызға елейтін боламыз. Майымызды қосып. Не көрдіңіз ғой, дәл мен сияқты елесеңіз болады. Немесе осы су, барлық сұйық заттарыңызды қосып, майды да қосып, біріктіріп, елеп жіберсеңіз де болады. Дайын болған қамырымыздың бетін осылай жауып, ашығанша 1 сағат жылы жерде ұстайтын боламыз. Енді фаршымызды осылай дайындап аламыз алдын ала. 1 немесе 2 бас пиязыңызды осылай майдалап, кубиктап, турап, фарштың үстіне саламыз. Дәміне қарай осы қара бұрышымызды, тұзымызды саламыз. Кішкене майлы болсын десеңіз, мен сияқты осылай сұйық май қосып жіберсеңіз болады. Бұл жерде сұйық май 1 ас қасық немесе 1 шай қасықпен қоссаңыз жетіп қалады. Барлығын әдемілеп араластырып, ет пен фарш бірігуі керек. Ол үшін мына қолдың көмегіменен жақсылап араластырып, мұжып тастайтын боламыз. Фаршыңыз дайындап болғаннан кейін бір шетке алып қойып, ашып тұрған дайын қамырыңызды алып, уже жаюға дайындалатын боламыз. Міне көрдіңіз ғой, қандай әдемі болып ашыды біздің қамырымыз. Енді осыны кішкене сопақтау етіп, қолдың көмегімен айналдырып, енді бөліктерге бөлетін боламыз. Біреулер үлкен жасағысы келеді, біреулер майда жасағысы келеді. Кімге қалай удобно, солай жасауыңызға болады. Міне көрдіңіз ғой, алақанға сиятындай етіп, мен шарик жасадым. Осылай кішкене зуала дейді ғой, солай жасап, барлығын осылай істеп алдым. Кейін осы зуалаларыңыздың барлығын шарик жасап болғаннан кейін бетін жауып бір шетке алып қойыңыз. Шетінен біреуінден алып, осылай уықтауменен жайып шығатын боламыз. Жіңішке де емес, қатты қалың да емес етіп, әдемілеп осы тура мен сияқты қылып жайсаңыз, қамырыңыз піскен кезде әдемі болып, ішінің барлығындай қаязып, піспей, шикі болып қалмайды, әдемі болып пісетін болады бізде. Көрдіңіз ғой? Осылай үлкен шелпек сияқты қылып жайып қоясыздар. Мен сияқты 3-4-еуін бір-ақ алып жайып, бірден ішіне фаршын салмасын салып, түйсеңіздер де болады. Шет-шетінен бір талдап жайып, осылай мен сияқты істесеңіздер де болады. Міне көрдіңіз ғой, дәл ортасынан тесік жасаймыз. Қазір осы тесікті жабыстыратын боламыз. Енді салмамызды осылай салатын боламыз ортасына. Көп салудың қажеті жоқ. Міне көрдіңіз ғой, енді шетін ішіне қарай жабыстыратын боламыз. Сырттағы қамырды ішіне қарай, ал іштегі тесік қамырды үлкейтіп сыртына қарай жабыстырамыз. Мұқият осы жерде көріп алыңыздар, қалай жабыстыру керегін. Міне ішін жақсылап жабыстырып алдық, ішіне қаратып. Енді мына тесігімізді шамалы қолымызбен керіп, осылай үлкейтіп аламыз да. Міне ішінен сыртқа қарай жабыстырамыз қамырымызға. Көрдіңіз ғой, түк қиындық жоқ.
Енді аударып қоясыз. Аударып осылай ыдысыңызға бірден қойсаңыз болады. Міне сыртын ішіне қарай жабыстырамыз. Іштегі тесікті сыртына қарай шығарамыз. Барлығын дайындап болғаннан кейін міне осы ыдысымызды алып, астын майлап қойыңыздар кішкене. Енді осы булочкаларымызды салып болғаннан кейін бетін жұмыртқамен жағып шығатын боламыз. Көрдіңіз ғой? Бетіне өз қалауыңызша мак немесе кунжут сеуіп шықсаңыз болады. Мен екеуін де септім. Әдемі болып піседі. 180-190 градуста 30 минутқа пісіріп аласыз. Көрдіңіз ғой? Өте дәмді ас болсын.